Так, о-хо-хо, жүземін. А, жоқ, мында. А, анимация бар екен, бар екен. Тасбақа, тасбақа. И тасбақа. Тасбақа жеп көрдім. Анда бұтыма шығып қойған сақтым. Аша, бұтыма шығып қойған сақтым. Пышақ сынсын. Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Аликон, және де біз дейтін бүгін сіздерге анимация модтарға обзор түсіретін боламыз. Ема, не қатып отыр? Білмеймін не қатып отқанын, бірақ мен сіздерге қазір күшті анимация модтарға обзор істейтін боламын. Ойбай. Ұстап қойдым. Короче, мен сіздерге қазір дейтін көрсететін зат бұл дейтін, мен жай сөйлеп отырмын, өйткені тамағым ауырып отыр. Так, мына қараңыздар, мен сіздерге бүгін үш түрлі модты көрсететін боламын. Біріншісі дейтін андай қатты мықты емес анимациялар, ана осы қатты емес анимация, андай нормис дейтін болады ғой, андай кішкене бәрінен дейтін мықты емес түрлі осы. Ал содан кейін дейтін менде запись болса, қатып кете береді, достар. Сосын дейтін одан кейін орташа анимация, сосын ең мықты анимация, оны білетін де шығарсыздар. Ең мықты анимация Бедроктағы. Ойбай, қоя беремін. Мен сіздерге қазір дейтін көрсететін мод, қазір сіздерге айтамын. Міне, сіздерге өзім бастап кете берейін. Ал мен дейтін бастаймын, достар, мен дейтін обзор түсіруге бастаймын, достар. Ема, қатып отыр менде. Және осы модтардың бәрін мен Телеграм арнамда қалдыратын боламын. Ал давайте, достар, мен бастаймын. Достар, мен сіздерге бірінші көрсететін зат бұл броня кию. Короче, менде броня кигенде анимация болады. Қараңыздар, жан жаққа қарап жатыр. Қараңыздар, мысалы, мен басыма киемін, міне, басыма кидім, көрдіңіздер ма? Үстіме киемін, үстіме кидім, бұтыма, бұтыма кидім, аяғыма, аяғым. Осындай анимация мод. Сіздер менен сұрадыңыздар осындай анимация модты. Так, енді біз броня киюді шештік. Енді қараңыздар, бізде дейтін, қараңыздар, мыналарды тастағанда қалай шығаратынын қараңыздар. Міне, мысалы, мына меч те бар, мыналарда кішкене басқаша екен. Сосын мына блок, міне, ақпаша рыбач, рыбачить деуге болады. Сосын сіздерге атуға анимация көрсетейін. Міне, осылай атады, фиу фиу деп. Сосын, міне, қолында бүйтіп сындырады, өйстіп қолы бүйтіп анимация болады. Бірақ былайынан мына жақта анимация болмайды әйтеуір, қолда өйстіп анимация болмайды, ал былай болады. Қараңыздар, ұрғанда осылай ұрады. Так, иә, осылай болады енді. Так, мен сіздерге тағы да заттар көрсететін болсам, былай, так, мынаны алайық. Мынаны кигенде де тап сондай болады. Міне, қараңыздар, міне, мына ойнан шешіп тастау керек. Міне, апа, шешкенде де анимация болады. Қараңыздар, бәрін шешіп тастағанда анимация болады. Так, мен сіздерге тағы көрсететін анимация қазір жүзуге бар анимация. Так, мынаны бәрін кие салайық. Так, кетіп өзен тауып алайық, лаваға түссем. Давай, достар. Я, ема, достар, мындай анимация бар екен. Ойбай, сындырып қойдым. Міне, экран дрожный етіп жатыр ше менде ше. Қараңыздар, мындай анимация бар. Қазір, достар, мен бір нәрсе айтып тастайын, содан бас жалғастырамын. Так, достар, мен сіздерге көрсететін нем, короче, анимация. Мына қараңыздар. Ойбай, ойбай, шықпай қалды, шықпай қалды. Мынау неге істемей қалды? Міне, хоппа, хоппа, көрдіңіздер ме, қалай кім анау, Супермен ұқсап түстім. Короче, көтібақ Бэтмен сияқты түстім. Хоп, ой, ай, ай, горячо, горячо. Короче, сол сияқты түседі. Короче, мынаны айтты дейтін, лаваға түсеміз. Так, о, кайф, сен де ойнатамын. Ой, ай, түс, кет, ей, кет. Өзіңде түсеміз, кетті ғой. Хопа, ё, достар, міне анимация. Так, о-хо-хо, жүземін. А, жоқ, мында. А, анимация бар екен, бар екен, бәсе. Майнкрафттың өзінің анимациясы бар десем, Майнкрафтта мындай емес, походу. Или осындай ма? Білмеймін, әйтеуір осындай. Қараңыздар. Мына тұрғанда былай істемейді ғой суда. Істемейді, істемейді. Бәсе, істемейді ғой. Қараңыздар, қазір. Қара. Бүйтіп тұрамын да. Хоппа, ё-моё. Так, иә, осы күшті енді. Міне, суға барып, міне, рыбачить етеміз, қараңыздар. Ё, әдемі ғой мынау. Осында тұрып біз балық аулап көрейік. Так, давай, давай. Давай, где балық, қайда? Ой, ой, балық әлі түскен жоқ маған. Так, Короче, бағауламай ақ қоямыз. Давай. Манадан бері не бағауланбайды. Так, ё. Так, енді мен сіздерге қандай анимация көрсетсем болады, қазір қараймын. Так, достар, мына артқа анимация бар ма деп қарап едім, жоқ сияқты ше. Не, иә, жоқ сияқты, походу. Бүйтесіңдер, хопа дейсіңдер ше, хопа, хопа, или бар ма, білмеймін, әйтеуір осындай. Міне, қараңыздар, жүргенде анимация осындай. А, қойшы, мен сіздерге айтуға ұмытып кеттім. Артқа жүргенде өйстіп қараңыздаршы, міне, қара, мындай көріп тұрған жоқсыздар ма? Ой, қатып кетті. Так, мына қараңыздаршы, жүргенде ана артта көріп тұрсыздар ма? Короче, аяқтар тұр ғой, сондай анимация сияқты, солай көрінеді, короче. Иә, енді дейтін, так, отырайық. Так, ё, осындай, достар. Біз келесі, енді келесі немізге өте берейік. Сосын бізде мындай дұрыс анимация айта берейік. Короче, бізде қазір дейтін, короче, келесі анимациямызға кеттік, достар. 10 сағат айтатын болдым ғой бір. Тасбақа, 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 тасбақа и тасбақа, тасбақа жеп көрем. Тасбақа и тасбақа. Келесіге көшеміз, тасбақаны жеп көремін. Так, достар, бізде келесі мод бұл мощный, шошный, новый чошный бір мод. Короче, мод деп қой, анимация, қараңыздар. Бірақ бұл да сіздерге айтайын, ё, қатып жатыр менде. Сіздерге айтайын да, кейінгі анимация жоқ, қараңыздар. Или бар ма, білмеймін. Осындай, короче, бірден келе салады. Ал мен сіздерге дейтін анимацияның өзін айтатын болсам, өте зор, прям серьезно айтамын, прям прям қараңыздар, қарашы, жүргенде прям анау емес па, видео емес па, анимациядағы тап сондай. Бірақ кішкене айырмашылықтар бар ПК мен телефондағының. Қараңыздар, былай жүргенде осылай, осылай жүреді, короче. Сын дейтін бүйтіп бүйтіп жүгіреді, бүйтіп. Бұл анау не, недегідей ғой, сол, түсініп тұрсыздар ғой. Короче, ПК-дағы бір видео бар ғой, мысалы, анау кіммен, кімнің видеосында болды бұл дейтін, анау Айшуақ пен Дейленнің видеосында болды. Соның көп видеолар болды негізі, қараңыздар. Иә, енді осындай видеолар көппен болды. Анасы, мен бүйтіп отырғанда бұтыма шығып қалған сияқтымын. Аша, бұтыма шығып қалған сияқтымын. Пышақ ұстасам, а былай отырсам, былай болып қалады. Мына былай пышақ ұстасам, бұтыма шығып қалған бала сияқтымын. Аша, как будто былай тұрсам, қараңыздар. Сосын біз дейтін пышақ ұстап қатты жүгіргенде, ей, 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 не болып қалды мынау? А, болды. Мынада негізі анимация болу керек еді, қолмен жүгіретін анимация болу керек еді. Не болмай қалғанын білмеймін. Мына, міне, міне, қараңыздар, достар, қолмен жүгіріп қараңыздар қалай. Бүйтіп қолмен жүгіргенде бүйтіп, хоппа, қолым бүйтіп алады, короче. Ал міне, мынау садақпен. Үй, мына мен өзім көріп тұрмын ба, достар? Қараңғыда кемпір ұзақ тұр, гений. Сосын осындай енді дейтін. Так, бізде дейтін мынау уткамен де осындай анимация, қараңыздар. Міне, осындай, осындай, короче, білмеймін, бір орында тұр. Сосын, так, бізде дейтін блок қойғанда осындай, блок қойғанда маған ұнайды. Бүйтіп хоп, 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 осындай, короче, хоп, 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 міне, осындай, хоп, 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 осындай, короче. Иә, өздерің түсініп тұрғандай, осындай әдемі. Е, мен ұнатпаймын, мен дейтін сендерді ұнатпаймын, кет нахуй. Видеоны жалғастырамыз. Так, мен сіздерге қазір келесі көрсететінім бұл осы немен көрсететін болармын қазір мен сіздерге дейді. А, қойшы, ұшқанда сіздерге күшті нәрсе бар. Міне, қараңыздар, ұшқанда, міне, қараңыздар. Ё-моё, мен суперменмін, ебать, мен суперменмін. Короче, осындай. Короче, иә, зор енді бұл дейтін. Так, мен сіздерге тағы көрсететінім, жай жүргенде осылай тұрады. Мына осылай шығады. Жай жүргенде. Ал бір орында тұрғанда осылай бір аяғын бүйтіп тұрады, қараңыздар. Арты осылай, қолы бүйтіп тұрады, короче. Иә, енді дейтін, біз дейтін ұшуды көрсетейін мен сіздерге. Короче, міне, қараңыздар. Ху! Yeah, boy. Так, ё-моё, қысырқам. Ты черт, что ты делаешь? Ё-моё, көтіп. Хоппа, қараңыздар. Қазір жерге түскен анау анаман тиіп сияқты бар ма екен? Ей, не түсіп кеттім? Ей, жүр, жүр, мынаны киіп ала сал. А, жоқ екен, анау сияқты, бірақ нормально түсіп қалады екен. А, жоқ, бар екен, бар екен, бар екен. Бар екен. Прикинь, бар екен. Қазір көрсем, қараңыздар. Қатты высотадан сөйтіп түсетін бар, қараңыздар. Ема, суперменсің ғой, короче. Мына жақта лава тұр екен, лаваға түсем. Ей, му. Мүлер жүр мына жақта. Мамалар жүр. Так. Ема. Жоғарында лава түсіп кеттім дейтін бір нәрсе тұр ғой. Лава түсіп кеттім, ебать. Деп тұр ғой, типа, да. Так, онда шығып кете салайық. Ойбай, ойбай, шешесі. Достар, келесі анимацияны білетіндер шығарсыздар. Телефондағы ең күшті анимация бұл дейтін актерный состав. Оны өздеріңіз де білетін шығарсыздар, айтпай жатып. Оны мен ана видеода не айтқан соң, түсіруге уже қатты желание жоқ. Сол енді, достар, осы модтар, анимациялар, короче, давайте, достар. Сіздермен болған мен, Алейкум. Пока, пока, чао. Осы модтардың бәрін мен телеграм арнама қалдыратын боламын, экранға, комментарийға, сосын описаниеға қалдыратын боламын. Давайте, достар.